Оралбек Қожанов Ақсу қаласына қарасты Грязновка ауылында дүниеге келген екен. Семейдің зооветеринарлық институтын аяқтағасын Железин, Баянауыл аудандарында жұмыс істеген. Сонымен бірге өмірінің 10 жылын Екібастұзға арнап, аудандық партиялық комитеттің бірінші хатшысы болған. Сөйтіп өңіріміздің дамуына өзінің зор үлесін қосқан. Осыған байланысты достық үйінде арнайы экспозиция ашылды. Бұл шараға Оралбек Қожановтың жұбайы Мәриям Серікқызы мен ұлы Жұмагелді Оралбекұлы қатысты. Қаламыздың құрметті азаматы, облыстың құрметті азаматы осы елімізге орасан еңбегі сіңген жас азаматтарды тәрбиелеп мұнда оқушылардың өздері де келіп отыр. Мына Абылхас Балабай ағамыз да балалар да келіп отыр осы жерде. Бұл кісінің бүгін экспозициясы ашылып, бұл жастарға үлкен өнеге. Елімізді мына тәуелсіздігіміздің 30 жылдық қарсаңында басшыларымызға тек жақсылық болсын. Осында атқарушы азаматтарымыз елімізде өркейіп өсе берсін. Бұл жастарға үлкен өнеге, мереке келісіп құтты болсын. Енді Оралбек Қожанов туралы білімдеушілер оның өмірбаяны мен достық үйінде таныса алады. Бұл ғимараттың өзінде кеңес дәуірінде Екібастұз аудандық коммунистік партия комитеті орналасқан екен. Ал Оралбек Қожанұлы бірінші хатшылы 1978 жылдан бастап еңбек етіпті. Мен Оралбек Қожанұлымен көп жыл бірге істедім. Ол бір институтты бітірдік, ол бір жыл бұрын бітірді. Одан кейін қызметте осы Павлодар облысына ол кезде бағдарламамен жібереді. Кездестік екеуміз екі ауданда, мен Екібастұз ауданында, ол Баянауыл ауданында аудандық ауыл шаруашылық басқармасының бастығы болып істеді. Әжептәуір жыл. Бұл жұмысты қалай оқуда жақсы болды, жұмыста да солай жұмысын өте зерделі оқытты, жұмысын дұрыс істеді. Оралбек Қожанов оннан астам кітаптардың авторы. Ой әшекелері барлығы жолдардан басталды, естеліктері өмірге жолдама алды. Павлодарлық Ертіс бойында туған, ғалымдар туралы естелік күнтізбені шығаруға қатысқан. Көп жылғы табысты еңбектерінің арқасында Еңбек Қызыл Ту, Халықтар достығы ордендерімен және басқа да медальдармен марапатталған. Екібастұз бізге ерекше жақын. Әкем жаңағыны айттыңыз ғой. 10 жылдай қызмет істеді. Бір орында бірінші қатысы болып, ауданды басқарды. Өз үлесін қосты, жақсы із қалдырды. Сіздерге көп рахметін айтамын.